суретте арақашықтығы берілген екі қабырға арасында пайда болған толқын көрсетілген толқын периоды нөл бүтін оннан бес секунд болса толқын ұзындығы мен жылдамдығын тап дейді біз енді ә, толқын периоды нөл бүтін оннан бес секунд балдар толқын ұзындығын қандай әріппен белгілейміз т да, тең нөл бүтін оннан бес секунд ал толқынды егер біз сызатын болсақ толқынымыз былай шығады міне бір екі міне толқын ұзындығын көрейік толқын ұзындығы дегеніміз мына нүктеден мына нүктеге дейін болған араға арақашықтық міне осы жер толқын ұзындығы болып есептеледі лямда болып есептеледі енді 60 сантиметрдің тең жартысы ол 30 сантиметр болады толқын ұзындығы 30 сантиметр немесе метрге айналдырсақ 0 бүтін 13 метр. Енді бізге тек қана жылдамдығын табу қалды. Бәлде бір есепті шығарған едік. Бұны табу үшін лямбданы тұға бөлеміз. Тұға бөлсек 0 бүтін 13-ті. 0 бүтін 15-ке бөлсек ол кезде шығады нөл метр секунд жауап отыз сантиметрде 0,16 оннан алты жауап болып есептеледі